Қазір ортаға Дәулет шығат. Тәмереспен кездесу қалай өтті, соны білеміз. Келе ғой. Дұға оқыдың ба, не істедің? Қалың қалай, Дәулет? Жақсы, керемет, күшті. Көңілгей? Көңілгей, күшті. Тәмерес? Күшті, керемет. Бүгін кешік келдің, е? Иә, кешіп келдім. Кешіріңіздер. Себеп? Себеп. Машинамды СТО-дан шығарды. Сенің машинаң сына береді екен, өзің? Мен айтып кеткен болатын, редакторға кешіп келемін. Түсінікті. Ең бастысы, Тәмереске уақыт таптың ба? Кездесу болды ма? Иә. Керемет. Ендеше Тәмересті шақырайық. Бастайық әңгімені. Келе ғой. Қош келдің. Әдеттегіде ерекше образы. Қалыңыз қалай? Бәрі жақсы ма? Ал, кездесу болыпты. Өткен жолы кәдімгідей сынға алып едім. Нәтижелі болыпты. Қалай кездесу? Нәтиже болды деп ойлаймын. Кездесіп отырдық. Бір үлкен бір мәселені талқыладық деп ойлаймын. Тәмерес алып қалды ғой. Қандай мәселе деп? Қандай мәселе деп ойлайсыздар? Жымбақ? Әуелі қайда болды кездесу? Қайда болды? Бүйтіп. Оны қазір біраздан кейін айтам. Екеуміз сөйлесіп, бәрі жақсы болып отыр. Құдай қаласа бәрі жақсы болады деген ойдамын. Әке мен сөйлестім, анау мен сөйлестім, бәрі жақсы етіп ақырындап келе жатыр. Тәмерес жайлы ма? Де, ұнап жатыр. Ұнап жатыр. Папаңа да, мамаңа да ұнап жатыр, е? Әсіресе анаң ұнаға шығар, е? Анаңа. Е, конечно. Өткен жол айттық қой енді, анаңмен қандай ұқсастығы бар деп. Әлі Тәмересті танымаймын, сондықтан айталмаймын дедің. Енді айталасың ба? Иә, анандай ішкі жан дүниесі кей бір қылықтар ұқсап қалады. Бір 10% ұқсайды, 100% ұқсайды деп айта алмаймын. Тәмерес, сіз де арасы отырыңыз әңгімеге енді. Иә, қалай өтті кездесу, бір маңызды мәселе талқыланды енді. Ол не мәселе? Бұл деген енді Дәулеттің өзі айтатын шығар. Мен деген білмеймін. Мүмкін айтқысы келмейтін шығар. Жарайды, айтса айтар. Бірақ енді сізге ұнады ма? Соңғы кездер өзі уақытта болмай жүр. Кездесулер сирек болып жатыр. Сіз ренжітпей ме бұл? Жоқ, бәрі жақсы. Ренжіп жатқан жоқпын мен оған. Дәулет айтып жатыр енді. Ата-анаммен ақылдасым дейді. Тәмерес әлі сұрады, ұнап жатыр дейді. Сіз ақылдастыңыз ба? Иә, бірақ ата-анаммен сөйлескен жоқпын. Бірақ әпкемен сөйлестім, иә. Не дейді? Қандай көзқараста? Ау? Қандай көзқараста әпкеңіз? Бірақ мен айтқан болатынмын сізге. Дәулет қатты ұнады әпкеме. Сол, бірақ та білмеймін. Асықпа деді. Асықпа деді? Зерттеп ал, ойланып ал деді. Жарасасындар ма, жараспайсындар ма дегендей. Түрлі мәселелері сына деген сияқты. Түсінікті. Ал қатысушылар, екеуді үй алып, сызылып, бір мәселені талқыладық дейді, бірақ қандай мәселе екенін айтпай отыр. Мүмкін жардан мен екен айтыр шаре. Алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, ортада Дәулет пен Тәмерес бәрі жақсы дейді. Үлкен бір мәселені талқылапты, бірақ әлі айтқан жоқ. Қазір қатысушылар сұрақ қояды. Ашығуға тырысамыз. Айза. Адайхан, рахмет. Дәулетке қатты ашуланып отырмын. Негізінде әрдайым айтам ғой, Дәулет пен Өркен мен үшін нағыз идеальный мужчинаның бір образец бір түрі, примері. Олжас кішкене. Рахмет. Және де Дәулетті қатты... Айза, мен бір сұрағым. Қазір мен бір сұрақ қойып қойшы. Дәулет, негізі мені ойланып отырмын. Бұған дейін ата-анаңмен ешбір қызды талқан жоқсың, е? Қазір ойланып отырмын да? Талқыладың. Тікелей сұрақ қойыңшы. Демек, сенің кәдімгі үлкен болашаққа деген ойың бар ма сонда, Дәмелішәлі? Иә. Үйленуге? Үйленуге. Жұп болмай тұрып, сразу оны Томириспен де талқыладым. Томирис бас тапқан жоқ. Осы үлкен мәселе деген осы ғой, иә? Құдай қаласа, отбасы болғамыз. Мәссаған! Тұратыр, сендер әлі жұпта болған жоқсындар ғой? Әлі жұп болған жоқсындар, бірден отбасылық мәселен талқылап жатсындар ма сонда? Шариғат бойынша 3-4 рет кездесіп. Томирис оған бірақ қарсым деді ғой? Оған қарсы, 3-4 кездесіп не істеп жатқан жоқпыз ғой, бір-бірімізді танып. Бірақ енді Томирисінің өзіне сұрайық енді. Біздің жігіт енді ғашық боп қалды ма, білмей ме, әйтеуір бірден үлкен әңгімеден бастап кетті. Өзіңіз қалай қабылдадыңыз енді осы мәселені? Шын айтсам, таң қалдым өзім. Күтпедім. Ондайын. Поворот дейді ғой, сияқты. Бірақ та сол Алла-Тағаланың қалауы шығар деп ойлаймын. Жақсы, мәссаған, күтпеген жағдай болып тұр ма жерде? Құттықтаймыз ба, білмеймін, сұрақ қоямыз ба, білмеймін. Бірақ дегенменен, бұл мәселені ата-анамызбен талқылау керек сияқты, иә, Томирис? Ата-анаңызбен? Иә, басында қазір әпкеммен сөйлестім. Бірақ та Дәулетті үйге шақырайын дегенбіз біз бұлай сөйлесіп. Тамаққа? Иә. Солай. Керемет. Ал, қатысушылар. Айза? Шынды айтсам, қатты дәл деп тұрым, Айдай ханым. Бірақ айтайыншы, Дәулетке өте қатты прям чересчур қатты ашылан отырым саған. Неге өйткені эфирін алдында сен уәде бергенсің Томириспен таныстығым тоқтатамын деп. Не себепті? Өйткені сезіміңді Әйгерімге, Аманбаеваға білдірген болатынсың. Бірақ Айдай ханым былай болады. Эфирдің алдында Дәулет уәде береді. Әйгерім айта алмайды өзі, өйткені бұл қыз басымен бірінші сезімін білдіріп, осының барлығын айтатын болса, ортаға шығарып бүкіл елдің алдында оған ыңғайсыз, өйткені ол қыз, оны ер азаматы өзіне жауапкершілік алып істеу керек деп ойлады. Солай мен де ойлаймын, және де Дәулет екеуі талқылаған кезде, Дәулет уәде берген Әйгерімге, мен бұның барлығын өзім ер азамат ретінде басыма мойныма аламында, бүкіл елдің алдында сезімімді саған білдіріп, жауапкершілікті алуға дайынмын деп айтқан негізінде. Бірақ мен қазіргі... Қашан айттым, мен өзім түсінбедім. Бірақ айтылайын, бірақ қазір Томириске әке-шешеммен таныстырам, үйленем деп айтқан жаңалығына өте қатты таңғалып отырмын. Өйткені дәл сол сөздерді Әйгерімге айты деп айтпаймын, бірақ Айдай ханым, білін, Әйгерімді өте қатты қазір жаным ашып тұр. Құрбым ғой, менің жан құрбым, бірге ұйықтаймыз, бірге жүреміз, бірде бір үйдің ішіне тұрдық деп айтсам да болады. Жақсы араласамыз, сырларымызды бір-бірімізді білеміз. Әйгерімнің ұнату сезімі бар Дәулетке, Дәулеттің өзінің айтуы бойынша, менің ойлап тапқан емес, өзінің айтуы бойынша маған да айтқан сөйлескендер арасына-арасы. Әйгерімге де өзі білдірген, Әйгерімге сезімім бар, ғашықпын, даже сен үшін олжасы сияқты эфирге шығып, бүкіл елдің алдында мойындап шығып кетуіме дайынмын деп айтқан адам, қазір өзінің ер азаматтық абыройын түсіріп отыр, менің көзімше, өйткені бұл мүлден басқа сөйлеп отырғанына қазір өтсе қатты жаным, ішкі дүнием киіп баратырда, мен сөзіммен просто жеткізе алмаймын. Бірақ Дәулет, не үшін сен осылай істеп отырсың? Мақсатың қандай? Жалпы, нақты жауап берші, ашығымен. Бұлай, ашығымен айтам. Сезім әрқайсымызда болады. Ұнату сезім, ғашықтық, ол болады. Бәріміз сол үшін осы жерде отырмыз, бірақ болады сондай жағдай бар, қатысушылардың арасында сондай әңгіме шығады деген сияқты. Тұра тұр, қандай әңгіме шығады? Әрине, мен түсінем. Сендер 24 сағаттың 6 сағатын осы студияда бірге өткізесіңдер, иә? Және қатысушылар арасындағы ғашықтық пайда болу бізді таңғалдырмайды. Бірақ ондай жағдайлар болды ғой енді, Дәулет? Әйгерім, Бауыржанның мәселені білесің, өткен жолы ол жас, мені ортаға шығып жап, Жанерке деп айтып жатты. Бірақ сенде үміткерің бар ғой? Үміткер емес, құдай қаласа әйелім болады. болашақта. Сонда сен, түсінбей тұрмын, сонда сен екі қызға екі түрлі уәде беріп жатсың сонда? Ұнату сезім білдірдім. Қашан? Қашан? Әйгерімге беріңдерші микрофонды. Әйгерім, бетіңді жауып отырсың, мән жайдың бәрін сен білетін сияқтысың. Жоқ, Айдай ханым, қатты біле бермеймін, бірақ мен қатты қобалжып тұрмын, айта алмай тұрмын. Айта бер, айта бер. Енді жаңа сіз өзіңіз айтып кеткенде, көп уақыт осында бірге боламыз ғой. Жақсы көру емес, бірақ кішкене ұнату, симпатия. Мақабат деген ондай. Таңересін өзінші қайтып отырсыңдар. Тұра тұр, мен қазір естігенім енді Айзаның аузынан Тәмереспен арақатынасты тоқтатам, содан кейін ортаға шығып, саған ғашық екенді айтам деп аузымнан мен шыққан жоқ. Онда не істеп жүрсің қызды алдап білмеймін. Айдай ханым, мәжеде мен қазір 200-ді немесе 250 адам болып қалып тұрмын. Бірақ дәл осы қазір Дәулеттің эфирге дейін оның алдында айтылған Әйгерімге айтылған сөздерінен кейін, маған айтылған сөздерінен кейін қазір нақты түсініп отырмын, Дәулет негізінде намысың, жігіт намысың жоқ екен. Өз намысыңды өзің таптап отырсың. Не үшін, жалпы неге мойындай алмай отырсың осы жерде? Маған соны бүкіл елдің алдында жауап берші. Сен жігітсің ба? Сөзіне жауап бере алмайсың ба? Сөзіме жауап бере аламын. Жауап бере алсаң, неге онда задне қосып отырсың? Жауап беріп отырмын. Мен осы жерде қазір отбасылық өмірге қадам басып отырмын. Бір тұста алып тұрмын, шыққым келіп тұр. Сен жағдайың жақсы болып тұр ғой. Сен тек қана сөйлесе алмай тұрсың, сен маған керек болып тұрсың қазір. Сырттан көріне бермейді, Айдай ханым. Жоқ, шығармаймын. Әйгерім, бұл мәселе бар болса, неге өздерің келіп, ортаға шығып, халықты алдамай, әділ жолмен жүрмеске? Сендерді ешкім айыптап отқан жоқ, шындығын айтыңдар болды. Дәулет, айт шындығыңды, қалай болды, не болды, қашан болды? Айтпесе біз айтайық па? Болды, сөйлесті, сіздер енді хабар бар ол жағынан. Әрине бар. Айттыңыздар ғой, демалыста Әйгерімге уақыт табасың, Таңереске таба алмайсың деген сияқты. Ол, ол общение дейді. Сөйлесеміз. Менің жүрегім кен негізі. Бірнеше қызға жететесің ғой, бірақ енді еркекпін. Еркекпін дегеніңіз? Симпатия, в общем, былай айтқан кезде. Балназымен бірге жүрген кезде басқа қызға да симпатия болды ма? Жоқ, симпатия. Болған жоқ. Бірінші болып жатыр, өміріңде. Мен бұл жағдайда негізі шет жағасын білем негізі, Дәулет. Өтірік айтпақ қойын. Өйткені бізге көрерменнен осы демалыс күні уақыт өткізген қатысушылар біздің тізімін жіберген кезде, суретін жіберген кезде. Біз әрине ұжым атынан бұл мәселені бақылауға алдық. Және де бір шикілік бар екендігін сезгенбіз, білген бізде. Бірақ Айзаға рахмет айтқым кеп тұр. Құрбы болғаннан кейін бұл мәселені айтқызбай өз айтып отыр. Негізі бүгін қара бұлт үйірді деген сөзді естіген кезде Дәулет қандай күйде болады екен деп қарап отырдым. Өйткені Айза айтпаса да мен айтатын едім. Дәулет. Дұрыс қой, бері ашу керек. Мен мойындай. Мойындайсың. Бұл қалыпты жағдайда болесің ба сонда? Мен білмеймін, мен бұлай да. Мен отбасылық өмірге қадам басып жатырмын. И ештеңке, еш нәрсе мені мешет етпейді. Мен отбасы болғым келе ме? Мен болам. Неше ағалармен, неше достармен сөйлестім. Әке, шешеңмен, ата-анамен. Как положено, бәрін уже дайындап, сөйлесіп нестер. И штенке, короче, не будет помехи. Ешкім кедергі бола алмайды. Сені, Дәулет, дұрыс түсініп тұрмын ба, жоқ па? Енді сен қазір тыңдап ал, Дәулет. Сен бір қызбен көңіл жарастырасың, басқа қызға үйленгім келеді. Сөйтіп, керемет, бақытты өмір кешем дейсің ғой, е? Енді әйелім күтеді үйімде, бірақ сезімім түзде. Солай ма сонда? Жоқ, сезімде. Тәмерес не ойлап тұрғанын білесің бе сен қазір? Тәмерес не ойлап тұрсың? Өзің айтшы. Түсініп тұрсың ба өзің? Білмеймін. Сене алар емеспін. Қалай ол? Мүмкін шындық шығар. Бірақ... Білмеймін. Бұл мәселені біз негізі зерттедік деп айттым ғой, Дәулет. Және мен редакциялық ұжымның атынан сөйлейін. Бұл шындық. Өйткені оған бірнеше дәлел бар, бірнеше жерде кездескен екенсіңдер, түскендер де бар екен. Куәгерлер де бар, ең қызығы. Қатысушылар арасынан. Ал кім білді, кім білмеді? Айтатындар бар ма? Айыптамайды, білгендеріңді айта берсеңдер. Айза ғана көтеріп отыр бағадан бер. Айза айт, өзің айта берші. Иә, Айдай ханым. Негізінде Дәулет пен Әйгерімнің арасындағы сезім деп айтам ба, бірнеше уақыт болды пайда болғанына. Және де ең басынан бастап мен айтқан болатынмын. Бұл дұрыс емес қой. Егерде сезімдеріңіздің бар екенін сезсеңіздер, бүкіл елдің алдына шығып мойындаңыздаршы, айтыңыздаршы, олай тығылып жүрмеңіздерші деген бір нем болды. Және де Дәулеттің маған өзі айтқан сөзі, есіңде шығар Дәулет, енді осыны мойындайтын шығарсың деп ойлаймын. Далада болды бұл әңгіме, мен оған айтқанда ол маған жауап берді. Айза, уайымдама, жігітпін ғой, жауапкершіліктің барлығын өзім алам, өзім жауап берем деген сөзі болды. Сол сөздеріне сеніп мен де жүре бердім. Бірақ қазір менің жақын құрбымның абыройын түсіріп, жай ғана симпатия ғой, мен бірақ үйленсем, үйленем деп айтсам, үйленем басқа қызға деп айтып отырғаны, Әйгерімнің абыройын түсіріп отырғанына өте ашуланып отырмын. Дәулетке сөзім жоқ, айтар просто. Тәмерес, сенді осы жағдайды өзің түсініп, естіп отырсың, арғарай өзің көретін шығарсың деп ойлаймын, бірақ қазақ қызының абыройын түсірген ер азамат, мен үшін осы күннен бастап ер азамат емес деп білем. Рахмет. Дәулет, бұл сөз айтқан кезде Тәмереспен таныс едің. Әйгерім, сенде үміткерімен таныс едің, е? Бір-бірлеріңді танып, білісіп жүрген едіңдер. Бірақ параллельна өздеріңнің қалаулымдарың болып жатыр. Кімді олайсыңдыр, Әйгерім? Дәулет? Шыбынға қарамай қойшы, өзімен жата береді ол. Өз бақытыңыз. Осында жағдалар үшін қалаулым бағдарламасы шына емес пе, Айдай ханым, неге елді алдайсыздар деп миллиондаған хаттамалар келеді. Мен жауапкершілікті мойныма алып отырғаннан кейін бұл мәселені ортаға шығарым деп отырды. Өйткені құрметті көрермен, иә, біздің ұжымның ниеті түзу. Ғашықтарды қоссақ дейміз. Бірақ не болды? Кейбір адамдардың осындай бір қателесіп басқан қадамдарын кесірінен осындай жаман атты боламыз. Енді бұған кім жауап береді, Дәулет? Егер қазір Айза айтпаған кезде, мен айтпаған кезде, Тәмереске ұсыныс жасайсың, той болады. Тәмерес алданып қалады. Солай ғой, е? Тәмерес алданып қалмайды. Өзің айттың ба Тәмереске? Нақты менің шешімім. Тәмерес. Идеал дейді ғой. Сіз өзіңіз айтқаныңыздай, әйеліңді, сен балаларыңа ана болатын адамды ізде. Дұрыс, дұрыс. В общем, идея болатын... Сен тек қана комфортты ғана ойламаш, Дәулет. Сен бірінші мәрте сезім бол керек. Сезім болмаса жанұя болмайды. Плюстарды айтып отырмын. Идеал, менің ойымша, это Тәмерес. Онда неге Әйгерімнің басын қатырып жүрсің енді? Ол Тәмерес. Маған енді келген кезде, біз Әйгеріммен бүйтіп сөйлесіп жүрген кезде, мен ойымда Тәмересті мен еще жақын білген жоқпын деген сияқты. Уже бүйтіп бір-біріміз сөйлесіп, бір-бірімізді танып, мен уже сол кездерде примерно ойлап жүргем. Міне, мынау әйелім болатын қыз деп, Тамиристі. Тамирис, ол сұрайда үндемей отырсыз, бірақ мен таңғалып отырмын, қалай үндемей отырсыз, өйткені тікелей өзіңізге байланысты әңгіме. Бұл жағдайда қандай шешім қабылдайсыз бола ма Дәулетке? Мысалы, қалай айтсам болады? Маған деген сезімің бар ма, жоқ па? Бар ғой. Бар. Тек қана мені әйел ретінде ғана көргің келе ма, или қалай сенің айтуың бойынша? Қалай? Тек қана әйел ретінде көргің келе ма, или... Просто сезім деген болу керек қой адамда? Сезім деген болу керек. Сезім болмаса, мен арақатынасын тоқтауды шедім. Сезім бар. Мен саған... Білмейм, енді адамдар сезімбен үйленеді, отбасы болады. Сен сезімге не істеп тұрсың ба? Сомнение ұстап тұрсың ба? Иә, себебі сен басқа қызға сезім білдіресің да, значит, мен бұл жақта бос отырмын, былай қаранда. Бос отырған жоқсың. Сезім бар? Мен не істеп отырсың енді? Ол, мен ойымша, мен саған бейтіп айтқаным, отбасы болайық, деген сияқты. Ол нақты уже бір сезімді білдіргенім деп ойлай. Мен үшін қазір осында бір жағдай болып тұрды. Әлі де өзінің бір қателігін түсініп тұрған жоқ сияқты, қалыпты жағдай сияқты. Иә, Тамирис, мен саған үйленуге ұсыныс жасайым. Бірақ енді Әйгерімге де сөз салып жүрмін, бірақ онда тұрған не бар деп. Еркекпін, әйелім сен боласың дегендей, иә? Иә, сондайда бір сезім Әйгерімде, бірақ керек әйел ретінде мен. Сондай да, сондай сияқты. Қараш, мен Тамиристің орнында отырмын да. Мен Әйгерімге сезім бар, сен әйел болуға лайықтысың. Мен ойланып қаламын. Не деп отыр? Кетті мен деп кетіп қалам, мен Тамиристің орнында болсам. Енді... Тамиристі осы жерде ұстап отырғаным? Саған дедің сенімі? Ақиқат ашылса да, ақиқатқа сен алмай отыр өзде. Мен біреуге сенгім келмейді, мен... Өзіне сұрам береді. Дұрыс? Дұрыс? Дәулет. Немене қиналып отырсың? Шынында айта берші. Немене қиналып отыр дейді? Жарайды, былай сұрақ қойыш. Тамирис пен Әйгерімді салыстырған кезде кімге сезім молырақ? Тамириске. Әйгерімге ше? Ну так, ұнаты сөзім. Қыз әдемі ғой, Әйгерім деген, әдемі, сұлу, модель болады. Әдемі қыздар көп? Тамирис, ол мен жан дүниесі жағынан, мен оны сыйлайым. Мен айтқан болатын. Мүмкін жігіттер түсін тұрған жоқша анда жерде, е? Жоқ. Әнді түсініп отырма, еркек біз деп. Ал достар көп қой. Ол жас, не дейсің бұл мәселені? Мен ол отырыста болдым тоже, бірақ мұнаң мені, мен қазір есті отырым, айыз айтқанай, сезім бар, не деген, вообще білген жоқ, міне құдай тұрды өмде, мен білген жоқ, екеу сезім бар, мынандай әңгіме, жоқ, шынымен айтылды ма, сен арасында ремиксовать етінің бар еді, шынымен айтылды ма, негізі? Жоқ, жалпы айтам да. Мен просто естігенеге өзімде таңғалып отырмын. Дәке, сөздің үшін өзім шоке отырмын мен. Басым істеп отырған жоқ. Шок. Ау, Айза. Олжашын айттың ғой, ремикс деп отырсың ба депті. Негізінде, мына жақта мен бұлны айтқан себебі, менің құрбым страдает от того, что жауапкершілікті алмаған Дәулет өзі бастайтын бастап алып, жауапкершілігін арғай алып кетуге, мойындауға батылы бармай тұрғанына, сол үшін қарным ашып, құрбыма жаным ашып отырда, потому что как будто бы он ею воспользовался болып тұрда, пайдаланып кеткен сияқты болып тұрды, тек қана мына жерде. Сол үшін мен айтып отырмын осының барлығын. Ешқандай ремикс үстіне қосып айту деген жоқ, потому что оның барлығын Дәулет ішінде мойындамаса да, ішінде ар жағына біледі, то, что мен айтқан сөздердің арғайсы шын екенін. Вот и все. Жоқ, мен тек сұрақ қойдым. Және отбасылық дейсіндер ғой, Олжас, қазіргі айтқан сөзіңге мен де қосылмаймын. Мен білмеген едім, сен білген едім деп, көрермен сезеді, сен сезбейсің, Мақатаева, Төлебаева да екі құшақтасып, жолда келе жатады, бірақ сен оны көрмейсің. Бірақ бір отырыстан шығасыңдар. Құшақтасқанда бүйтіп қолын ұстап жүреді, бүйтіп. Бүйтіп қолын ұстап жүрсе, біз мәселе көтереміз бе? Жоқ, мысалы, оны мен ешқандай да бірандай сезімде ойламадым шынымды айтайын. Бүйтіп енді бүйтіп қолын ұстап кетіп бара тұрды, құлақ болмай деген сияқты. Менің қолым кім ұстады, менің қолымда бір ұстады ғой, ол сезім ба не? Болат ұстаған жарым көсен қой. Жоқ, мен подозревать еткен жоқпын шынымды айтайын. Бірақ көрдім енді, бірақ подозревать еткен жоқ. Тәмерис, мәселені естідің, е? Біздің міндетіміз саған осы ақпаратты жеткізу. Өйткені біз болмасақ, Айза болмаса, бақытты болып, сөз салды деп, атанаңа айтып, осында шегіліктерді білмей қалатын едің, е? Содан кейін ол шекіліктер отбасылық өмірге қайталанатын еді. Содан кейін ажырасу пайда болады. Содан кейін әкесіз өсетін балалар пайда болады, құдай сақтасын. Қоғамның дерті бұл. Осының алдын алу үшін ашты болса да шындықты айту керек. Бірақ бұл шындықты қалай қабылдайсың және қандай шешім қабылдайсың, ол сенің қолыңда. Сенің өмірің. Кешірем десең кешір, кешірмеймін десең бүкіл Қазақстан сені түсінеді деп ойлаймын. Жарнамадан кейін шешімін дайын болсын. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызда бірнеше рет бұл мәселені талқыладық. Ара қатынаста не маңызды? Бүгін ғана Нұрхан айтып кетті, сенімділік маңызды. Бір-біріңе сенсе, кез келген мәселені шеше алады, кез келген қиындықтан өте алады дейсің. Бірақ сенімділік үлкен махаббатты, сезімді, адалдықты талап ететін бір қасиет. Егер махаббатқа немқұрайлы қарасаң, онда сенімділік жоғалады. Қазір Тәмерис қандай шешім қабылдайтынын білмеймін, бірақ мен не көріп тұрмын. Екеуінің де үміткері бар. Екеуіне де мен сенен бақытымды көріп тұрмын деп, танысқым келеді деп, үлкен батыл қадам жасап, келіп отқан махаббатқа құштар екі жан бар. Солардың сенімін ақтамай өзара шикілік жасап жатқан екі қатысушымыз бар. Және қазір бұл ақиқат шыққаннан кейін екі үміткердің ішінен біреуі студиямызда отыр. Ол Тәмерис. Тәмерис, саған үйленуге ұсыныс жасағандай болды. Бірақ сен мына затты білуің керек. Білдің, е? Енді шешіміңді дайын шығар. Әлде ойлану керек па? Мен қазір бұлай шеше алмаймын. Бірден? Жоқ. Ондай керек емес. Егер ойланатын ондай жағдай емес. Конкретно да или нет. Потому что менің әйелім, она должна всегда за меня идти. Понимаешь? Чего бы не было, мен жақтау керек. Из-за этого делай выбор сейчас. Ты не хочешь со мной? Жалғастырың келмей ма? Айт, жалғастырың келмей. Жалғастырам десең, жалғастыр. Выбор сейчас делай, потому что мне не нужна такая жена. Это ты будешь со мной на всю жизнь. Өмір бақи менімен боласың. И ойланып жүретін әйел керек емес. Конкретно жауап керек. Дәулет, үйленетін болсаң, сезім бола ма, болмай ма Әйгерімде? Болмайды, той. Ол, оншығы ойнап атқан жоқпыз ғой. Жарайды, Әйгерімге емес, басқа қызға да болу мүмкін ғой, е? Болмай ма басқа қызға? Оны кім білек дейсің? Тоқал қылып аласы оған. Міне? Сезім тасып барады. Демек, тоқал болу мүмкін, басқа қызға сезім болу мүмкін. Тәмерис, сен қазір таңда жасаң керек. Я немесе жоқ. Да, ответ қазір керек. Менде уже қазір сомнение оянып отыр. Мен үйленгім келмей қалды, конкретно айтайын. Ойбай, Тәмерис не қатысып жүрді? Керек емес, мен оны ютуб ойланып не істейтінді. Конкретно до конца мен үшін бару керек. Қандай жағдай болмаса да. Мен ол туралы сөйлескем. Тәмериспен. Сөйлестің ба ол туралы? Иә. Не туралы? Әйгерім туралы сөйлескем дейді. Жоқ, Әйгерім туралы емес. Примерно сонда келтіргем. Көзге ертең шөп салсам, не істейсің деген кезде, мен саған көнем деген. Сол мен Тәмерис? Білмеймін. Өзімде жылан не қайтып кетті. үйленген той болмай. Ойланам десең ойлан. Біздің талап емес. Керек емес. Дәулеттің талабы. Томирис, я немесе жоқ. Эфирдің аяқталуына 2-ақ минут қалды. Тағдырға шешіледі. Дайынсың ба? Жалғастырады. Ендеше құрметті көрермен, біздің өзіміздің де шешіміміз бар. Томирис Дәулетке сенем дейді, жалғастырам дейді, бірақ бағдарламаның шарты ешқайда кеткен жоқ. Екі үміткер бола тұра, екі қатысушы бұл жерде елді алдап, ара қатынас құра алмайды. Кешіріңіздер, оған рұқсат бере алмаймын. Сол себепті бүгін қалаулым ұжымы ақылдасып, ортақ бір шешімге келді. Бүгінгі күннен бастап, Дәулет және Әйгерім Аманбаева «Қалаулым сен» жобасының қатысушы емес. Бақыт тілеймін. Өмірде де махаббат табуға болады. Және де үйленіп жатсаңдар, есігіміз ашық. Бірақ ары қарай елдің басын қатырудың қажеті жоқ. Рахмет, құрметті көрермен, сіздермен де қоштаспаймыз. Ертең сағат 15:00-де кездескенше. Күзде жетті, сарғайды жапырақта. Қайдасың сен, жалғыз жүрмін сол бақта. Неге, неге, мен аямадым, кеткенің бе сен өзгеге. Сезімді сен бағаламадың мүлде. Жаным-ау неге, күнде де түнде